Бүгін халықаралық қарттар күні, бұл жан дүниенің жомарттығы мен азаматтықтың кемел шағындағы қариялардың мерекесі. Жылына бір келетін мейрамда аға буын өкілдеріне ерекше құрмет көрсетілді. Облыс әкімінің орынбасары Мейрамбек Шермағанбет бастаған топ 103 жастағы Айжамал Мырзағалиеваны құттықтап барды. Ғасырдан астам ғұмыры бар Айжамал Құсайын қызын облыс әкімінің орынбасары Мейрамбек Шермағанбет құттықтап барды. Облыс әкімі оңдасын Оразалиннің атынан құттықтау хаты мен сый-сияпат табыстады. Облыс әкімі оңдасын Селбіштің атынан өзіңізді мынау қарттар күнімен, қариялар күнімен құттықтайын деп келіп отырмыз. Мерекеңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын. Амин. Отбасыңыз аман болсын, немерелеріңіз бар, шөберелеріңіз бар, шөп-шөптеріңіз бар, солардың қызығын көріңіз апа. Барлы уақытта осында мынау бала шағаңыздың алдында үлкен жақсы көңілмен жүре беріңіз. Айжамал Мырзағалиева халық жауының қызы атанып, жастайынан туған жерден жырақта жүрді. Орынбор облысының Ақбұлақ ауданында тұратын нағашысы Ерғалидің қолында болып, қаршадай қыз еңбекке ерте араласты. Жастық шағы сұрапыл соғыспен тұспа-тұс келіп, көп қиындық көрді. Жары Оразғали екеуі жеті бала өсіріп, олардан немере шөбере шөпшек сүйіп отыр. Қазір Айжамал апа өздігінен жүріп тұра алмайды, құлағы да аздап сыр берген. Сондықтан сұхбат барысында қарияны көп сұрақ қойып, мазаламауды жөн санадық. Даярқы болдым, 11 сиыр саудым, 12-13 литр. Сүт саудым. Жылдағы үрдістен жаңылмай құттықтай келгендерге ризашылығын білдірді. Ақ батасын берді. Ақылды болыңдар, арлы болыңдар, бақытты болыңдар, малды болыңдар, қатарларың алды болыңдар. Гүлей Айтуғанова, Райгүл Еншібай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.